Қазақстан Халық Ассамблеясының 32-ші сессиясы өтті. Президент белгілеген басымдықтар қандай? Сенат алдында нендей міндеттер тұр? Сенат пен мәслихаттар арасындағы байланысты нығайтудың жаңа тетіктері талқыланды. Жаңа өзгерістердің маңыздылығы неде? Өндіріс саласындағы өзекті мәселелер қандай? Сенаторлар саланы саралау үшін дөңгелек үстел өткізді. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды тыздық етеміз. Армысыңдар, бұл Сенат сөзі. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен палата отырысы өтті. Сенаторлар Қазақстан мен Қырғызстан арасында азаматтық және қылмыстық істер жөнінде өзара құқықтық көмек көрсету туралы шартқа өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы хаттаманы ратификациялау туралы заңды қарап, үкіметке депутаттық сауалдарын жолдады. Отырысты ашқан палата төрағасы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан Халық Ассамблеясының 32-ші сессиясында тоқталған міндеттерге назар аударды. Сондай-ақ Мәулен Әшімбаев қоғамдық келісім мен жалпы ұлттық бірлікті нығайту жолында бірлесіп әрекет етудің маңызы зор екенін айтты. Бүгін президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қатысуымен Қазақстан Халқы Ассамблеясы сессиясының жалпы отырысы өтті. Жиында президентіміз қоғамдық келісім мен жалпы ұлттық бірлікті қамтамасыз етуге арналған бірқатар міндеттерге тоқталды. Сенат үшін бұл сала басым бағыттардың бірі екенін жақсы білесіздер. Қазіргі таңда Қазақстан Халқы Ассамблеясының өкілдері, бес әріптесіміз және басқа да сенаторлар этносаралық ынтымақтастықты арттыруға бағытталған жұмыстарға белсенді қатысып келеді. Алдағы уақытта да Сенат қоғамдық келісім мен жалпыұлттық бірлікті одан әрі нығайтуды көздейтін шараларды іске асыруға өз үлесін қоса береді. Отырыс барысында палата депутаттары Қазақстан Республикасы мен Қырғыз Республикасы арасындағы азаматтық және қылмыстық істер жөніндегі өзара құқықтық көмек көрсету туралы шартқа өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы хаттаманы ратификациялау туралы заңды қарап мақұлдады. Бұл келісім екі жақты ынтымақтастықты кеңейтуді, азаматтық және қылмыстық істер бойынша өзара құқықтық көмек көрсетуді көздейді. Заң нормаларына сәйкес екі елдің заңнамасын ескере отырып, шарттың бірқатар бабына өзгерістер енгізіледі. Жалпы бұл заңға енгізіліп отырған өзгерістер біздің соңғы кездердегі саяси реформаларға қатысты, біздің заңдарымыздағы, оның ішінде құқық қорғау саласындағы заңдарға енгізілген өзгерістерге байланысты. Енгізіліп отырған өзгерістер бұл екі елдің азаматтарының шетелде болған кездерінде, нақтылап айтатын болсақ, Қырғыз елінің азаматтарының бізде қатысты, біздің елдің азаматтарының Қырғыз елінде қатысты болған кездеріндегі әртүрлі азаматтық істер, болмаса қылмыс істері қатысты өзара көмекті қамтиды. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бастаған бір топ депутат алыптардың алтын бесігіне айналған Алматы облысына жұмыс сапарымен барды. Жиын барысында депутаттар бірқатар әлеуметтік нысандар алып, жергілікті мәслихат депутаттарымен кездесті. Сенат жұмысы трансформацияланғаннан кейін өңірлер мәселесі палата үшін бірінші орынға шыққан. Бұл миссияны сәтті орындау үшін мәслихаттар мен өзара іс-қимылдың жаңа форматын құру маңызды. Мәулен Әшімбаев Сенат өңірлердің мүддесін қорғайтын палата екенін тілге тиек етіп, алдағы уақытта да мәслихаттармен байланыс күшейе түсетінін жеткізді. Осыған орай Сенат төрағасы алдағы бірлескен жұмыстың басым бағыттарын айқындап берді. Палата спикерінің айтуынша, қазіргі таңда жаңа формациядағы заңдарды әзірлеп қабылдау жұмысына мәслихат депутаттарын белсенді жұмылдырған жөн. Себебі өңірлердегі проблемаларды сол жердегі азаматтардан артық ешкім білмейді. Ал сенаторлар аймақтардың даму мәселесіне баса мән беруге және жүйелі проблемаларды шешуге заңнамалық тұрғыдан ықпал етуге тиіс. Әр өңірдің өзіне тән мәселелер бар екенін де жақсы білеміз. Олардың басым көпшілігі президентіміз атап көрсеткендей инфрақұрылымға, әлеуметтік нысандарға, мемлекеттік бағдарламалардың іске асырылуына қатысты. Сенат депутаттары осы мәселелерді орталық деңгейде жүйелі түрде көтеріп, олардың оң шешілуіне ықпал етуде. Былтыр парламент 86 заң қабылдады. Олардың 13-іне депутаттардың өзі бастамашы болды. Қабылданған заңдардың бәрі елдің дамуына және халықтың өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған. Бүгінде президентіміз
бекіткен 10 ұлттық жоба іске асырылуда. Оның бәрі өңірлерге тікелей қатысы бар құжаттар. Бұл ретте депутаттар тарапынан жүйелі бақылау жұмысын жолға қою аса маңызды. Біз сол арқылы президентіміздің кешенді реформаларына тиісті қолдау көрсететін боламыз. Сонымен қатар, сапар барысында Сенат төрағасы Алматы облысының белсенді жастарымен және Шарапат арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығының ұжымымен жүздесті. Кездесулер аясында Алматы облысының тұрғындары біраз өзекті мәселені көтерді. Олардың басым бөлігі республика деңгейінде шешуді қажет етеді. Сондықтан көтерілген проблемалар сенаторлардың бақылауында болады. Сенаттың экономикалық саясат, инновациялық даму және кәсіпкерлік комитетінің депутаттары өңді өнеркәсібін дамыту, нақты жай-күйі, проблемалары және даму перспективалары тақырыбы бойынша дөңгелек үстел өткізді. Негізгі мақсат саладағы дамудың жай-күйі мен үрдістерін айқындау, сондай-ақ өңдеуші сектордың дамуына кедергі келтіретін жүйелі проблемалар мен кедергілерді анықтау. Депутаттар бұл салада бірқатар проблема бар екенін атап өтті. Оның ішінде жиын барысында өңді өнеркәсібінің инновациялық белсенділік пен оқшаулау деңгейінің төмендігі, индустриялық саясат пен мемлекетті қолдау тетіктерінің әлсіздігі, уәкілетті мемлекеттік органдар мен кәсіпорындар арасында тығыз байланыстың болмауы туралы айтылды. Осыған орай депутаттар тарапынан өнеркәсіптік саясат туралы заңға түзетулер енгізу ұсынылады. Сонымен қатар сенаторлар дөңгелек үстел отырысының қорытындысы бойынша үкіметке жіберілетін ұсыныстар әзірленетінін атап өтті. Өздеріңіз білетінде биылғы мынау 8-ші сайланған парламенттің бірінші сессиясының ашылуында мемлекет басшысы осы мәселе жөнінде үлкен көңіл бөліп тапсырмалар берген болатын. Осыған байланысты біздің комитет биылғы жылы 10-нан астам кездесу өткізді. Ол барлық мынау мемлекеттік органдармен, ассоциациялармен, даму институттарымен және мынау кәсіпорындармен және мынау солтүстік Қазақстан облысы Астана қаласындағы үлкен өнеркәсіп орындарымен танысып өтті. Осыған байланысты көптеген проблемалық мәселе анықталды. Ол әлі де болса біздің өңімізде шикізаттың сыртқа тегін шығарылып жатқаны, өңдеу саласындағы көптеген проблемалар, оның ішінде мынау қаржы жетіспестігі, шикізаттың жетіспестігі, сондай-ақ мынау жаңғырту деңгейінің өте төмендігі жөнінде мәселелер қозғалды. Сенаттың әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің депутаттары жұмыс сапарымен еңбек ресурстарын дамыту орталығында болды. Сенаторлар жұмысқа орналастыру ісіндегі цифрлық еңбек делдалы мен қызметтер көрсетудің онлайн платформасымен танысты. Бұл кездесу сенатта мектепке дейінгі білім берудің қолжетімділігін арттыру, сапалы орта білім беруді қамтамасыз ету, жоғары және кәсіптік техникалық білім берудің даму үрдістері тақырыбы бойынша өтетін дөңгелек үстелге дайындық аясында болды. Сенаторлар осы сапардың қорытындысы жоспарланған дөңгелек үстел барысында ғана емес, сенат депутаттарының заң шығару қызметінде де кеңінен талқыланатынын атап өтті. Депутаттар дағдыларға онлайн оқыту, кәсіпкерлік бастамасын қолдау және онлайн жұмысқа орналастыру процесін ұйымдастыру мәселелеріне қатысты бірқатар проблеманы сарапшылармен бірге талқылады. Орталықтың жұмысымен келіп таныстық. Бұнда әлеуметтік кодекс жақында ғана қабылданды. Осы кодекстің аясында отбасы картасы жасалған. Еңбек министрлігі үлкен жұмыстар жасағанын көзіміз көрді. Қазақстан бойынша мәліметтер базасы жинақталған, өте ауқымды деректер бір жерге тоғыстырылған. Солардың барлығы нақты жұмыс жаңағы істеуші, яғни зейнетақы қорына қаражатын аударатын азаматтардың мәліметімен сәйкес келетін, сонда нақты көптеген жағдаяттарға көзіміз жетті. Осының барлығы да біздің алдағы дөңгелек үстелдің барысында және біздің заң шығарушылық жұмысымыздың барысында басшылыққа алатын боламыз. Орталық өкілдері проблемалар туралы сенаторларға айтып берді, сондай-ақ олардың шешімдері бойынша өз ойларымен бөлісті. Депутаттарға сондай-ақ отбасының цифрлық картасы, электрондық еңбек биржасы, еңбек кейзет, бизнес еңбек және басқа да платформалардың жұмысы таныстырылды. Осымен Сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны тәмам. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.